Бұл шеберханаға келген әр жанға қажеттінің барлығын бір жерден табуына болады. Он саусағынан бал тамған қолөнер шеберлерінің туындылары таңдай қақтырары сөзсіз. Көрмеде көздің жауын алатын алаша, кілем, тері, зергерлік әшекейлер, тоқыма және басқа да қолөнер бұйымдары қойылған. Нөмірі 127-ші жалпы орта мектебінің оқушылары шеберханаға келіп, қолөнерге деген қызығушылықтары арта түсті. Осы көрмеге келгеніме қуаныштымын. Мен осы көрмеге келгеннен кейін қызығушылықтарым оянды. Осындай қолөнер заттарын істегім келеді. Болашақта осындай қолөнерші болсам деймін. Маған осы көрмедегі қолдан сабын жасағандар ұнады. Оларды өздері жасайды. Өздері қазақ салтында бойынша өздерінің ою-өрнектерімен салып істейді. Осы жердегі маған оған алаша тоқу ұнады. Алаша тоқыған кезде өзімнің оюларды, алаша тоқығанда оюлар болады. Соған жаңадан шығып келе жатқанда өзім басқаша қуанып, жақсы әсер алдым. Бейсбековтердің отбасылық Алтын Орда галереясының жұмысымен таныса келе, осы бағытта тер төгіп жүрген жандар аз емес. Сондай ақ Болатбек Бейсбеков пен оның жары бұл саланы 38 жылдан астам игеріп келеді. Ұрпақтан ұрпаққа мұра боп қалатын қолөнер ісімен өнер иесінің ұлы Берік Бейсбеков те айналысады. Ол қолөнердің қаш шебері. Ағаштан, теріден тұрмысқа қажетті заттарды жасайды. Қолынан шыққан бұйымдар сұранысқа ие. Бүгінде қолөнершілердің туындыларын шетелдіктер көптеп алатын көрінеді. Мынау Еңбекші ауданының әкімшілігімен ұйымдастырған рухани жаңғыруға байланысты қанша оқушылар келіп жатыр. Ол оқушылар деген біздің келешегіміз, сол себепті біз бұларға осы қазақтың төл өнері туралы айтып түсіндіруден еш уақытта жалыққан емеспіз. Бұл жерде біздің отбасымызда жетеуімізде суретші болғандықтан, жетеуі де Қазақстан суретшілер одағының мүшесі, Қазақстан қолөнершілер одағының мүшесіміз. Біз сол өзіміздің жаңағы жинаған тәжірибемізді жастарға айтып түсіндірсек деген мақсатта бүгін осы экскурсияны көрсетіп жатырмыз. Мынау қанша елдің өнері болатын болса, сол кезде біздің қазақтың қол өнері ол соңғы жерде емес, ол жоғары жерде екенін айтып мақтаныштамыз. Біз мына дүниежүзілік бәсекеде өзіміздің ерекшелігімізбен соған лайықты өзіміздің орнымызды алу керекпіз. Мына өнер бізде ешқандай халықта жоқ, жаңа түсіндіріп жатыр міне Болысбек ағамыз. Барлық оюдың өзінің әрқайсысының өзінің мән мағынасы бар. Бұл біздің халқымыздың да сол бір жақсылыққа жорып, сол өзінің болашағына деген үмітпен жасаған дүниесі болу керек. Бұл іс-шараны біз бүгін тек қана бұл осымен ғана біз шектемейміз. Балаларымыз осымен қатар мына жаңа біздің жаңа технологиямызды көру керек. Осы қолөнерді сонымен байланыстырып, егер мына жаңа деңгейге көтеретін болса, онда біз тіпті мына елбасы айтқан мақсатқа жеткен боламыз. Күні бойы тапжылмай отырып, он саусағы майысқан шеберлердің келістіріп тіккен бас киімдер мен шапандары дүкендерге нарыққа шығарылады. Қолөнер ісмерлері салт-дәстүр мен ата-баба өнерін жаңғыртатынды айта кетті. Әр туындысында ұлттық нақышта қазақи болмысты бейнеленген шеберлер бұған дейін Үндістан, Малайзия, Түркия, Қытай елдерінде болып қайтты. Салтанат Рүстембек, Нұркен Жалбиев, Нар Ньюс.